Қалайсыңдар достар, бізде бүгін керемет жаңалық. Керемет нұр. Достар, iPhone 12 Pro шықты, неге сондай алмайсың? А чё? Мен осы сағат. Маған ма не? Yeah. А чё неге өре болдың? Ат дұрши бұр. Достар, бүгін бізде iPhone 12 Pro. Бұл жерде графит түсте 256 гигабайттық iPhone 12 Pro, достар. Қазір сіздермен бірге распаковка жасап, камерасын, сапасын сіздермен бірге тексеретін боламыз. Достар, тағы да сіздерге осы видеоға плюс, видеоны аяғына шейін көрсеңіздер, керемет конкурс ойнататын боламыз. Біздің атымыздан керемет нұр арнасынан видеоны аяғына шейін көр, ал біз бастаймыз. Достар, видео басталмай тұрып, біздің каналға жазылып, астындағы подписаться деген кнопканы басуды ұмытпа. А, ашпастан бұрын, достар, мына жерде серийный номер бар, имей код Apple компаниясының официальный өзінің тексерілген сайты бойынша. Бұл iPhone 12 оригинал ма, оригинал емес пе, міндетті түрде тексеріп алыңыз. Егер де оригинал болмаса, алып, шатасып қалып жүрмеңіздер. Сондықтан, егер де сіздер iPhone-дарыңыз оригинал екен тексеріңіз келсеңіздер, мына сайт арқылы өтіп, оригинал екен тексеріп алыңыздар. Серийный номер арқылы. Біз тексердік, мынау енді оригинал, қазір сіздермен бірге оны тексеретін боламыз. Міне, достар. Не сезіп отырсыңдар? Бір сезім пока жоқ. Бір қорабына келетін болсақ, iPhone деген кезде бір маңдай iPhone қорабы деген сияқты еске келеді бұрынғыда. Ал қазір iPhone 12-нің қорабы маңдай ғана. Яғни олар экономдаған сияқты. Мынаны мына жерге қойып қояйық былай. Оп. Міне достар, бұл жерде iPhone мен былай жатыр ма деп ойлағам, iPhone артымен жатыр екен. Бұл жерде бізде графит түсте, яғни қара түс, қара, ақшыл сұрмен араласқан түс. Мынаны былай жақ қойып қойып. Және де бұл жерде мынаны алатын, iPhone алатын этикеткасы тұр. Міне қараңыздар достар, iPhone 12 Pro. iPhone 12 Pro мына жаққа қойдырайық, бұл жерде комплектациясын қарайық. Бұл жерде комплектациясы басқа телефондарға қарағанда iPhone қазір ең кедей комплектация шығарды десем артық емес. Өйткені бұл жерде комплектациясында бір сөзбен мынау кабельден басқа түк жоқ. Мына жерде кішкентай кішігірім инструкциясының ішінде көрейік қазір не бар екен. Инструкциясының ішінде мынандай SIM карта салатын инесі және де бір тағы да инструкциялары және де ең мынандай Apple компаниясы бұрында екеу салатын, қазір тағы да экономды біреу ғана салып жіберді. Бұл тағы да эконом. Енді бізде Lightning кабель. Бұл Lightning кабельдің басқа Apple компаниясының басқа кабельдерден, алдыңғы шығып жатқан кабельдерден ерекшелігі, мына жағы Lightning болса, мына жағы Type-C, қараңыздар. Мына жағы Type-C. Ал сіздердің үйлеріңізде қазір болып жатқан, қазір блок питаниялардың барлығы менің ойымша USB. Type-C блок питаниялар сіздің үйіңізде жоқ болуы мүмкін. Ал Apple компаниясы Type-C-мен шығарды. Сондықтан сіз блок питания сатып алу үшін тағы да ақшаңызды жұмсайсыз. Бұл жерде комплектациясы бізде осымен бітті. Мына жаққа қойдық, комплектациясын бар. Енді бізде iPhone Pro-ның өзіне көшейік. iPhone Pro өзіне көшпестен бұрын мына жерде наклейкасы бар, бұл жерде инструкциясы төбеде, мынау қосылатын кнопкасы дейді, мынау беззвучный режимге қоятын, мынау дауысын көбейтетін, азайтатыны. Жарайды, тезірек мына пленкасын алып тастайық, мен де қатты алғым келіп тұр. Опа! Мына жағы жабысқақ, бұны былайға қойдық. Міне достар, iPhone Pro 256 гигабайт графит түстес. Қараңыздар түсін, кімге ұнап тұр. Егер де осы түсіздерге қатты ұнаған болса, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Енді бұл жерде сыртына келетін болсақ, корпусына. Менің ойымша, көп блогерлардың айтуы бойынша iPhone Pro-на қолға ұстаған кезде мына жерлерін қажайт деген сияқты көп пікірлерін көрдім. Ал бұл жерде менің ойымша қолға өте ұтымды, ұстауға өте ыңғайлы және де ешқандай қолға бату, ешқандай ондай сезініп тұрған жоқпын. Мына жағы матовый, қараңыздар. Бұл жерде сыртқы қабаты керамик шел, яғни шыны қабаттас керамикамен қапталған, яғни бұның қорғанысы біршама алдыңғы iPhone-ға қарағанда біршама артқан, мына қорғанысы, сыртқы қорғанысы матовый, және де жан жағындағы мына жерде дат баспайтын металл, және де мына кнопкалары, әрбір кнопкасы қатты шықпаған, бұрынғы iPhone Pro-ға, iPhone 11-ге қарағанда мына жерде кнопкалар қатты шықпаған, және басқан кезде өте бір керемет сезіммен басасың. Бір кайф ұстайсың бір сөзбен. Мына өзінің үш камерасы алдыға қарай шығып тұр.
Мұны болын бұлай байқауға болады. Бұл жерде біз неге 128 гигабайтты алмадық? Бұл өте аз. Айфонға 128 гигабайт және де неге 512 гигабайтты алмадық? Бұл айфонға өте көп. Яғни бұл жерде айфонға сіздер егерде видео түсіру үшін алсаңыздар, айфон Pro-ның сізге 256 гигабайт дәлме-дәл, яғни көп демесе, аз демесе нормасы. Сондықтан біз 256 гигабайтты алдық. Камерасына келетін болсақ, бұл жерде 3 камера, және де бұл жерде оптический стабилизациясы бар. Қараны көріп тұрсыздар ма? Көріп тұрсыздар ма? Қараны. Бұл лидар, яғни шынайы түрде дейді, бұны әлі қолданыста сіздермен бірге келесі видеода тексеретін боламыз барлығын. Және де видеоның соңында бұл смартфонның камерасын сіздермен, неге тұрарлық камерасы екенін сіздермен бірге тексереміз. Қазір енді менің ойымша қосатын сәтте келген сияқты. Мына жерде динамигі, микрофоны және де лайтингқа арналған заряд тақшы. Бұны және де бұл суға түсіре берсе де болады. 8 метр тереңдікте 30 минутқа суға шыдамды. Мен жарайды, қосайық. Бұл жерде настройкасын тез-тез өткізіп тастайық. Менің бұрынғы смартфоныма қарағанда өте тез жұмыс жасайды. Оперативный памяти бұл жерде 6 гигабайт. Еще процессорына келетін болсақ, бұрынғы iPhone 11-дікіне қарағанда бір шама артқан процессоры жаңартылған. Мен достар, Apple ID бүкіл настройкасын жасап біттік, iPhone Pro-ныкін. Енді маған қолға өте ыңғайлы ұстап тұр, камерасын қазір видеоның соңында сіздерге көрсететін боламын. Енді менің ойымша, менің қазір бұрын ұстап жүрген телефонымнан өте тез жұмыс істейді. Ойынға тексере алмаймын, өйткені өз басым ойын ойнамаймын. Қазір дыбысын тексерейік сіздермен бірге бір. Қалайсың достым, сен көңіліңді құртатын зат айтайын ба? Мен достар, дыбысын қараңыздар. Өте керемет. Қазір сенің смартфоның өшіп қалады. Я қиын. Біздің мына видеомыз көрудіде ұмытпа. Осы видеода сенің смартфоныңның батарейкасының пайызын қалай көпке. Дарықтамшы қаншама еңбек, қаншама тер. Кейде аспан, кейде жер, кейде айға, кейде жұлдызға. Есіме сал, бәрін тарқатамын жер. Достар, енді дауысы бар ғой. Керемет, Apple-ды өздеріңіз білесі жастар. Apple ұстап жүрген адамдардың iPhone дауысы енді керемет. Фотоға түсіп көрсеңіз деген, қалай качествосында түсіретін. Қараңыздар, сапасы. Және достар, тағы да қоса кетерім, бұл жерде дисплей, OLED дисплей, және диагоналі 1.6-ны құрайды. Енді сыртынан қарайтын болсақ, бұрынғы 4S 4 моделімен iPhone-ның 5-й, 5-ші моделіне өте ұқсас сырты бар. Және де тағы бір, егер де сіздер iPhone 11 мен iPhone 12-нің бір салыстырғаналы түрде сырты енді, түс сырты бәрі енді өзгешелеу 11-ге қарағанда. Бірақ ең басты ерекшелік, егер де сіздер iPhone 11 мен iPhone 12 ерекшелігін білгілеріңіз келсе, қараңыздар. Жай ғана осылай тігіне қоясыңыз, сізде iPhone 12 деген сөз, өйткені бұл жерде барлық жері төрт бұрышты. iPhone 11-дікі, және де iPhone 10, 11 барлығы құлап қалады, ал iPhone 11, 12 осылай қойып қоя аласыз. Қайдан заказ бергенімді сұрасаңыздар, айта кетейін, бұл жерде iSeal дүкеніне заказ бердім. Бұл жерде өте арзан iPhone-дар. Бұның бағасы 610 мың теңге. Егер сіздер Каспидан және басқа жерде қарайтын болсаңыздар, қазіргі таңда мына iPhone-ның бағасы 256 гигабайт 739 мың теңгені құрайды. Ал мынау жаңағы iSeal дүкенінде өте арзан бағада. Сонымен қоса бізге чехол берді. Чехолды мен өзім таңдадым. Қара түсті чехол бізге сыйлыққа. Және де біздің заряд тағышқа қуат көзіне қосылатын блок питания берді қосымша сыйлыққа, және де бізге стекло берді. Мынандай стекло, защитный стеклосы iPhone 12-ке, iPhone 12 Pro-ға, және де бізге гарантийный талон, яғни гарантиясы 1 жылға мынандай гарантия берді. 1 жыл iSteel дүкенінде өте сапалы iPhone-дар, iSteel дүкенінде, және сол дүкенге ссылканы видеоның астында қалдырам. Instagram, міне осы Instagram-а жазылып, осы iSteel дүкенінен керек оригинал iPhone заказ бере аласыздар. Менің ойымша, басқа нарықтық бағалардан ең арзан бағалар, және сапалы түрде iPhone-дар сол жерде. Чехолын, міне жерге чехолын салып көрейік. Қараңыздар. Чехол деген өте керемет. Қара чехол, бірақ мен мөлдір чехол алғым келген, түк көрінбейтін. Бірақ ондай чехол болмағандықтан мен осы қара чехолды таңдадым. Іші бәрі замыш, әлде MagSafe-қа арналған чехолдар бар, бірақ олар кішкене болса қымбатырақ. Бұл чехолдың бағасы 4000 теңге, ал MagSafe-пен 15000 теңгені құрайды. Ал мына блок питанияның бағасы 7000 теңге.
мына защитный стеклосының өзі, қорған стеклосы, қорғаныс шынысы, бұның бағасы 3000 теңге. iPhone 12 Pro графит түсте біздің обзорымыз, толық шолуымыз аяқталды. Қандай да сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде комментарияға жазып кетіңіздер, достар. Осы iPhone-ды бір ай ұстап, сіздермен бірге тексеріп көремін. Одан кейін тағы да бір жеке видео түсіремін. Бір айдан кейін iPhone-ды ұстап, қандай сезімдер болды, қандай қиындықтар, қандай жақсы, қандай ыңғайлы, барлығын бір айдан кейін сіздермен бірге түсіретін боламын. iPhone-ды мына жерге қойып тастайын. Және де достар, жаңа видеоның соңында айта кеткенімдей, бізде біздің арнада тағы да бізде конкурс. Осының алдында біз екі телефон ойнатқан болатынбыз. Ол екі телефонда біріншісі Қытай компаниясының бір қатты керемет емес, бірақ сонда да бір жақсы телефон ойнатқан болатынбыз. Ол туралы видеоны мына жерден көріп кете аласыздар. Одан кейін біз iPhone 6S ойнатқан болатынбыз. iPhone S-ті қай жақ жеңгенін ұмытып қалдым, Алматы қаласы қойдым, Алматы қаласынан бір ауылдан бір бала жеңіп алды. Ол туралы видеоны толық мына жерден көріп кете аласыздар. Енді бізде достар, біз үшінші осымен үшінші смартфонды ойнатайын деп жатырмыз. Сіздермен бірге әділ конкурсымызды ойнататын боламыз. Достар, мен iPhone 12 Pro сатып алғандықтан мен өзімнің ескі смартфонымды өзімнің подписчиктерім арасында ойнататын боламын. Бұл жерде неге ойнатып жатыр дегенде, бұл енді смартфонды мен қолданбаймын. Бұл смартфонның минусына келетін болсақ, экранында трещина бар, бір трещина. Басқа жағынан менің ойымша бір 100% жұмыс жасайтын смартфон. Бұл жерде айта кетерім, бұл смартфон енді барлық сим-карта оқиды, Wi-Fi ұсталынады, бүкіл өзім қолданып жүрген смартфон. Redmi 6A смартфоны, егер де осы смартфонды ұтып алғыларың келсе, шарттар видеоның астында бірінші орынға бұл біздің смартфонымыз. Екінші орынға, үшінші орынға сыйлықтар бар, оны сіздермен тікелей эфирде қандай сыйлықтар екенін көрсететін боламыз. Бірақ біздің басты сыйлығымыз осы смартфонды менің подписчигімнің біреуі ұтып алады. Қатысқыларыңыз келсе, біздің каналға жазылып, Инстаграмға да жазылып, және де бұл смартфонға билет ұтып алғаныңыз келсе, біздің Каспи Голдымызға 500 теңгеге бір билет сатып ала аласыздар. Сол билет арқылы біз тікелей эфирде сіздермен бірге генерация саны арқылы әділ түрде жеңімпазды анықтайтын боламыз. Жеткізу біздің атымыздан Қазақстанның кез келген жеріне тегін жеткізетін боламыз. Ал конкурсқа тезірек қатысыңыздар, кім қатысады міндетті түрде комментарияға жазып кетіңіздер, мен қатысамын деп, шарттарды міндетті түрде орындаңыздар. Видеоның астында шарттар болады, соларды міндетті түрде оқыңыздар. Redmi 6A смартфоны әділ подписчигіме әділ шарттарды орындаған адамға бұйырсын. Видеоның аяғына шейін көргеніңе рахмет, достар. iPhone Pro ұнады деген ойдамын, менің өзімнің бастапқы бір көзқарасым маған қатты ұнады. Видеоның аяғына шейін көргеніңе рахмет, достым. Келесі кездескенше сау болыңыздар. iPhone 12 ма? Еще Pro ғой. Достар, қазір видео iPhone 12 Pro телефонынан жазылып жатыр. Қалай? Сапасы қалай, камераның дыбысы қалай? Жақсы болса, міндетті түрде комментарияға жазып кетіңіздер. Біле жүрейік. Ал енді iPhone-ның оригинал екенін тексереміз. Оригинал екенін тексеру үшін бізде проверка iPhone-ы по серийному номеру деп жазамыз. Google-ға, Safari-ға, потом мына жерде біріншіде apple.com сайтына, официальный сайтына кіреміз. Проверка по серийному деп кірген кезде мына жерде бізден серийный номер сұрайды. Серийный номер бізде мына қораптың артында жазылып тұр міне. Серийный номер. Сол серийный номерді мына жерге жазамыз. Жазып біткеннен кейін продолжить немесе проверить дегенді басамыз. Қараңыздар. Сосын бұл жерде бізде iPhone 12 Pro деп шығады. Міне қараңыздар. Бұл жерде бұл официальный оригинал деген сөз, достар. Көріп тұрсыздар ма галочканы? Мына үш галочканы. Егер де оригинал болмаса, бұл жерден табылмайды бұл серийный номер. Міне мына жерде серийный номер табылып тұр. Оригинал. Яғни біз сатып алған iPhone оригинал.